Денсаулық кепілі жайлы бекер сөз қозғамадық. Бағдарламамыздың келесі қонақтары бүгінде жас болса да өздері таңдаған спорт түрінің шыңына жетіп, биік белестерді бағындырып жүрген жандар. Таныс болыңыздар. Таэквондодан халықаралық деңгейдегі спорт шебері Нұрай Қазынабек және гір спортынан серпе және ұзын циклды серпе көтеру бойынша Азия және әлем чемпионы Қайсар Төлеген. Нұрай, Қайсар, студиямыздың төріне қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Күшті. Жақсы. Шақырғандарыңызға рахмет. Райында өзіңіз жақында Корея елінде өткен әлем чемпионатынан жүлдемен оралған екенсің. Құттықтаймыз. Жалпы чемпионат жайлы айтып өтсең, қандай әсер алдың? Сәлеметсіздер ме, баршаңызға қайырлы күн. Құттықтауларыңызға көп-көп рахмет. Әлем чемпионатына келетін болсақ, әлем чемпионаты өте жоғары деңгейде өтті деп айта аламын. Оңтүстік Корея елінде өтті жалпы. 129 елден 15 пен 17 жас аралығындағы мыңға жуық спортшы қатысты. Соның ішінде енді әр елден іріктеліп келген спортшылардың, мықты спортшылардың ішінен жүлделі орын алу мен үшін өте үлкен нәтиже. Сонымен қатар енді қанша жылдан бері осы спорт түрімен айналысып келе жатқандықтан еңбегімнің ақталғанына қуаныштымын. Енді бұл чемпионатқа қанша уақыт дайындалдың? Көрсеткен өнерің өзі ойыннан шықты ма, әлде бір әттеген-ай деген тұстары болды ма? Енді бұл әлем чемпионатына біз бапкерлерімізбен 5 ай дайындықта болдық. Яғни Қазақстан чемпионатынан кейін бізде осы әлем чемпионаты өткен Корея елінде тәжірибе жинау мақсатында біз жарысқа барған болады, халықаралық жарысқа барған болатынбыз. Ол кезеңде мен Иордания спортшысынан есе жіберіп, үшінші орын алып қалғанмын. Одан кейін бізде Астана, Шымкент, Алматы қалаларында үш кезең жаттығу жиын өтті. Жалпы маған өз көрсеткен өнерім ойымнан шықты. Алайда енді әттеген-ай деген барлық спортшыларда болады деп ойлаймын. Керемет. Енді Қайсар, сен Қырғызстанда өткен гір тасын серпе көтеру жаттығы бойынша жүлделі бірінші орын иеленген екенсің. Енді жалпы гір спорты туралы айта өтсең, бұл спортты көбісі біле бермейді ол қазіргі таңда. Иә, гір спорты негізі көбісі біле бермейді ол. Қызылордада әсіресе наурыз деп ойлайды. Гір болып жатса бір наурыз ба, или ұлттық наурыз мерекесінде деп. Болмаса бір ұлттық мейрам болып жатыр деп ойлап қалады. Ондай кезде де болады ғой, мынау гір тасы. Ал бірақ негізінде гір спорты кәдімгі кәсіби түрде айналысатын спортшылар өте көп Қазақстанда. Қазақстанда өзіміздің чемпионаттарымыз болады, Қазақстан чемпионаты, яғни әлем чемпионаттары, Азия чемпионаттары болады. Мысалға Азия чемпионаты біздің осы жылы Тайвань мемлекетінде болды. Жалпы енді серпе көтеру, ұзын циклды көтеру деп айтып жатырмыз ғой, бұл не деген мағынаны білдіреді? Жалпы гір көтерудің үш түрлі тәсілі бар. Бірінші серпе көтеру. Ол серпе көтеру дегеніміз екі ерді иықтан жоғары көтеріп бастан асыру екі қолмен. Және жұлқа көтеру ол қолды аудың арасынан өткізіп бір қолмен гирді бастан жоғары көтеру, бір қол арқылы бұл жұлқа тартып көтеру. Және ұзын циклды серпе көтеру. Бұл жұлқада аралас келет, шамалы ұқсайды. Екі гирді бастан жоғары көтеру және екі аудың арасынан гирді жұлқа жіберіп қайттан иыққа қойып, қайта серпе көтеру арқылы. Яғни екі түрдің қосындысы дейсіз ғой. Екі қолмен. Жалпы енді бұл спорт түрінің басқа спорт түрінен айырмашылығы неде боласыз өзіңіз? Бұл спорт түрі физикалық жағынан әсер етеді. Физикалық жағынан көп күшті қажет етеді. Қажет етеді. Және де бұл спорт түрінде мысалға бокс, таэквондо деген спорт түрлерінде сен өзіңмен соперниктарың болады, сен олармен бетпе-бет кәдімгідей төбелесіп сондай аласың ғой, сөйтіп жеңіп аласың. Ал біздің спортта әр спортшылардың арасы мысалы помос дейді, арамыз 1,5 метрден сондай 1 метрден болады, бір бірімізді көрмейміз. Біз тек жарыста өзімізден ғана күресеміз. Тек өзіміз дейсің. Иә, алдымызда табло және өзіміз, сол өзіміздің результатымызбен күресеміз ғой әр жарыс сайын. Өте керемет. Енді жалпы бұл спортқа деген қызығушылықтарыңыз қалай пайда болды? Енді кездейсоқ бір қызығып таңдай салмадыңыздар ғой.
Я бізді 2016 жылы негізі мені сіңілім екеумізді әкем осы спорт түріне қалап апарған тұғын. Енді содан бері біздің өзіміздің қызығушылығымыз артып, осы күнге дейін айналысып келеміз. Қазіргі таңдағы жеке бапкерлеріміз Сухан Нұрлыбек, Нұрланұлы Мырза кісілерімізбен, жаттықтырушыларымызбен әлі күнге дейін жұмыс жасап келеміз. Жалпы, әкем әкелді деп жатырсыз ғой, енді өзіңізде қызығушылық болды ма бұл спортқа? Иә, әрине, осы күнге дейін айналысып келе жатқандықтан қызығушылығым болды. Яғни, әрі қарай осы спорттың түрін жетілдіріп алып кету ойыңызда бар ма? Иә. Енді қазір гір көтеру спортына көбінесе ер балалар жақын ба, әлде қыздар да қалыс қалмай ма? Қызылорда облысында, біздің облысымызда қыз балалар өте сирек. Ал басқа облыстарда мысалы Қостанай облыстарында қыздар өте көп та. Маңғыстауда да қыздар бар, Маңғыстау облысында. Ал біздің облыста қыздар тартқанбыз біз негізі. Шақырдыңыз. Тренерімнің үйірмесінен тартқанбыз. Шақырдық. Бірақ келе қоймады. Айтады, көбінесе қыздарға айтады, бұл сендердің спорттарың емес қой деп. Жалпы енді сіздің қызығушылығыңыз қалай басталды? Дәл осы спорт түріне неге басқа балалар секілді футбол немесе бір бокс емес, неге гір тасын көтеру? Мықты болғың білді. Басында фитнесте ашылған тұғын үйірме. Фитнеске барып жүрдім, сосын өзімнің қазіргі тренермен сөйлестім, Сейтен Абдулқасыммен. Сол кісі қызықтырып, өзім де қызықтым. Енді Нұрай, жалпы таеквондо қыз бала үшін қиындық тудырмай ма? Жоқ, негізі қатты қиын деп айта алмаймын. Әр адам өзінің қызығушылығына байланысты. Мысалға, маған енді ұнайтын спорт болғандықтан маған ешқандай қиындық тудырмайды. Сонымен қатар енді өзім отбасым, жаттықтырушыларым, оқудағы ұстаздарым барлығы қолдау көрсеткендіктен маған мотивация болады. Жалпы белгілі бір додаға барар алдында қанша уақыт дайындаласыздар? Сіздің спортыңызда және сіздің спортыңызда? Бізде осындай енді ірі жарыстарда, мысалға әлем, Азия чемпионаттарының алдында міндетті түрде 3 кезең жаттығу жиыны өтеді, міндетті түрде. Сізде? Сіз енді Азия және әлем чемпионысыз ғой. Жалпы осы үлкен додаларға қатысар алдында қанша уақыт дайындыққа жұмсайсыз? Қазіргі уақытта менде форманы жоғалтып алмау жаттығулары жүреді. Аптасына 3 рет. Чемпион болғаннан кейін жоғалтып алмау керек. Өзімнің деңгейімді ұстап тұру мақсатында. Енді осыған дейін тағы қандай халықаралық республикалық спорттық сайыстарда бақ сынадыңыздар? Жетістіктеріңізді айта өтсеңіздер. Осыған дейін мен 2022 жылы Болгария елінде өткен әлем чемпионатына қатысқан, Вьетнам елінде өткен, Азия чемпионатына қатысқан, одан кейін 2023 жылы өткен Бейруттағы Азия чемпионатына қатыстым, бірақ завыхт полуфинал дейді ғой, сол кезеңде есе жіберіп қойғанмын. Сізде енді сіздің спортыңыздың жетістіктері маған қызық болып тұр, себебі енді спортыңыздың өзі ерекше ғой. Сіз Азия және әлем чемпионысыз. Жетістіктеріңіз туралы айта өтсеңіз. Осы жылы айта берейін. Айта берейін. Осы жылы Тайвань мемлекетіне бардық. Ол жақта Астана Тайбэй қаласында болды. Ол жабық мемлекет екен, ол баруымыздың өзі қиын болды. Жаттықтырушыңыз айта өтсеңіз. Жаттықтырушым Сейтенов Абдулқасан. Жалағаштың тумасы. Енді осы спорт түріне қатысам деп қызығушылық танытатын жастарға қандай кеңес бересіз? Сіздің енді сіңіліңіз де осы спорт түріне айналса деп? Әлем чемпионатына бірге бардық, екі сіңіліміз екеуміз. Өте керемет. Енді қазіргі таңда негізі таеквондоны қызығатын жастар өте көп. Оларға айтар кеңесім, мен бастаған істеріңізді аяқсыз қалдырмаңыздар, алға қойған мақсатқа қарай жұмыс жасау керек деп айта аламын. Сіздің спортыңызға жалпы қанша жастан бастап қатысқан дұрыс? Сіз өзіңіз қанша жастан бастадыңыз? Мен 7-ші сыныпта басталған. Кеш бастап қалдым деп ойлаймын өзім. Одан ерте бастау керек. Одан кішкене балаларға ол қиындық тудырмайды ма? Кішкене ерлер бар. Негізі физикалық күшті ол 13-14 жастан бастап салады ғой. Оған дейін техникасын үйреніп, балалар өзі үйрене береді, техникасын күш салмай физикалық. Енді мамандықтарыңыз жөнінде сөйлессек,
Қай мамандықта оқисыздар? Дене шықтыру пәнінің мұғалімі, Қорқыт Ата университетінде грантқа түстім, осы жылы мектеп бітірген болатын. Сіз де осы мамандықта оқисыз? Не, Қорқыт Ата университетінде оқимын. Қазір 4-ші курс. Қазір шәкірт тәрбиелейсіз бе өзіңіз? Жоқ, шәкірт тәрбиелеумен айналыспаймын. Әзір тек өзім жастарыма дайындаламын. Мүмкін алдағы уақытта тәрбиелеуім мүмкін. Енді қайсар Нұрай студиямыздың төрінен табылып мазмұнды әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Еліміздің абыройын асқақтатып, мерейімізді үстем ете беріңіздер. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамызды осы жерден түйіндейміз. Дүйсенбіде тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Сіздермен бірге болған мен Аружан Сарбарбек, амандықта жүздескенше.